армысыздар, ағынды ағайындар, бүгін маусымның 24-ті. Бүгінгі мына сұхбатымыз бойынша біраз сауалдар келіп жатыр екен. Бағана айтпа, тікелей айтпаған менде мынау осы бейнежазбаға түсірілген тілшіміз бар, оператор ағай Болатқа да біраздар айтты, осындай ата жолындағы дұрыс емес нәрселер бар деген тақырыптарды көтерген екен. Оның бірі мынау қазір осы құрбандық туралы, соны неге мен енді құрбандық бол 21 мың деген осындай бір меже қояды. Бізде түк жоқ, дым жоқ, біз оған шамамыз келмейді. Сосын зиратқа баратын болса, сол зираттаушылар бізге мынау осындай бір белгілі бір меже қояды, жаңа ставка деп. Біз оны тауып бере алмаймыз, неге біз шамамыз келгенше зираттамаймыз деген сияқты осындай сұрақтар туыпты. Жалпы мен бұған енді жауап беріп те көрдім, бірақ енді ол түсініксіздікті жағдайда көп, сондықтан мына жеке болмаша бұны тарқатып көрейік. Жалпы адамда қандай қиындық болсын, қандай бір осындай бір сондай бір қыспақ болсын, қандай бір отбасындағы бір келеңсіз жағдай болсын, осының бәрі біздің тағдырымызға байланысты еді. Яғни тағдырымыздың үзілуінен, біздің кезінде алла тағала берген әртүрлі бір нәсіптерін, солардың берекетсіз жұмсауынан, сосын ең оның бір негізгі себебі мынау ар ұятсыздықтан болады да. Мына біздің өз ұятымызды жоғалтамыз, біздің қазір өзіміздің адамдық қазақ өмір сүрмейміз, содан пайда болады да. Енді сонан кейін оның бұл бір жағдай өзіміздің мынау бұл оң құлысымызбен байланысты, екінші жағдай біз сол құлысымызбен байланысты, ол енді біздің жанымыздың ақыреттен бірге келген, жанымызбен бірге келген оның өзінің бір жүктері болады, біздің тағдырымыз болады. Сол өмірге артымыздан тағы да үшінші жағдай бұл ата бабамыздың жүктері болады. Яғни ата бабаларымыздың кезінде осы меңгере алмаған осындай заманға сәйкес бір сынақтардан сүрініп кеткен осындай көлеңкелері, тозақтық яғни қараңғылықтары бізге ереді, бізден тазарудан өтуге соған мұқтаж болады. Міне осындай жағдайда біздің үш түрлі себеп болады. Бұның бәрі пайғамбарымыз хадисінде бар. Егер де мен ұхуд дайындайтын алтын болса, мен әуелі мына оң жаққа, сол жаққа, алдыма берер едім дегенде, яғни адам төрт жағына беретін өзінің қуаттық өзі несі болу керек, ақша деген сол малдық қуат. Бірақ депті болашақта болса оң жағына, сол жағына, артына беретін қауым шығады депті. Яғни біздің оң жағымыз нағашы жұртымыз, сол жағымыз қайын жұртымыз, артымызға өз жұртымыздың аруақтары осындай мына жүктіп бізде белгі болады міндетті түрде. Осыдан біз енді бір жағынан, екінші мына біздің қолымызбен істеген істеріміз бар, ол енді мына оң қолымыздағы жалғанат, өзіміздің мына нағашы жұртымыздың жақсылығымыз бәрі осы мына оң қолымызбен, өнерімізбен, ісімізбен, соны меңгермеумен байланысты тағдырлық жүктері болады. Содан кейін біз енді көп алла тағаланың берген осы барлық қуаттарының арқасында өмір сүреміз ғой. Жерден шығып жатыр, аспаннан сәуле болып түсіп жатыр, жерден өніп жатыр, суды бәрін, осының бәрін, көп нәрсені біз тегін пайдаланамыз. Оның бәріне біз енді өзіміз ештеңе төлемейміз, жерден шыққан өнімдермен пайдаланамыз, оның бәрі тегін нәрсе. Көп жағдайда бақша егесің, не болады, осын бір жерден алла тағала өндіріп беріп жатыр, еңбегіне қарай алла тағала соның бәрін беріп жатыр, шығарып. Осы нәрселердің бәріне біз енді кезінде осыны зекет төлеп отыруымыз керек белгілі. Яғни үкіметіміздің, өзіміздің, сол қауымымыздың ортақ қазынасына, сондай елдің мұқтажына жұмсауға, елдің басқа осындай жағдайларын жұмсауға, ортақ қазынаға біз төлеп отыруымыз керек. сондай зекетіміздің төленбей қалады, тек біз айлықтан тек қана салық төлейміз да зекеттеріміз қалады. осылардың бәрі бізге алдық көп жинала береді, жинала береді, сосын ақырында ең соңында олардың есептесетін уақыты болады. қиындық, қыспақ, ауру деген бәрі сонан пайда болады. осындай жағдайда мына ата жолында қазір енді сұрақтар туындап жатыр. міне мен енді 21 мың теңгеменен осындай ата бабаларымыздың жеті, осы үш жағымызға, өз жұртының, қайын жұртының, нағашы жұртының үш жақтағы жүктерді теңеудің бұл ақыреттің амалы. соған қатым қыран шығару, яғни сендегідегі сол орындалмай жатқан жүктерді алла тағаланың өзінің уәдесі бойынша, өзінің нұры бойынша соны тазарту, жеңілдету, бұл аурудан шығару, бұл қыспақ. яғни оның орнына біз айтып жатырмыз міндетті түрде алла тағала өзі аянмен көрсетеді, жолсыз көрсетеді, қиын қыспақтан қандайдың шешімін береді.
Яғни сенің аяның ұл тағдырлық, сенің 21-ің емес, бүкіл әлемнің бар алтын десең де, оны сатып алмайтын дүние. Ол Алланың берген мына сөзі ешқандай ол бағасы да құнында жоқ. Бұл жағдайды біз тек қана өзіміздің арамыздағы сол қиындық, қыспаққа түскендерге ғана пайдаланатын жалпы жұртқа бұл міндетті емес. Біз ешкімді міндеттеп жатқан жоқпыз, оған мұқтаж емеспіз, себебі сол ана қиналған адам өзі мұқтаж болу керек. Біз сендерден жаңағы садақаларын жинап болған бір елуға біз оған қойылған деген міндеттелген емес, әркім өзінің өтінішіне қарай, бірақ осының ата жолының хикметін көрсету мақсатында бір жағынан сосын сол мына қорыққа ашық жинап осы ата жолының хикметін халыққа паш етуге соған бір жәрдем болса деген мақсат. Сосын екінші бір мынау тағы көп сұрап жатыр, неге осындай зираттататындар, осындай неге пәлен деп ақша қояды, соны неге ол міндетті, ол әркім өзінің жағдайына қарап беру керек, неге ол береді деп. Мен осы тұрғанда тағы келіспейтін нәрсем бар, егер сен мұқтаж болмасаң оларға неге өзің бармайсың? Ал мақұл, сен онда 10 мың, 20 мың, 30 мың оған қимайды екенсің, онда өзің бар, сол 40 әулені өзің арала онда. Сонда солдың құрбандық шалып, сол кезде көр қанша ақшаң шығын болар екен деп. Ол жердегі мына зираттан сол көптің несін жинап ортаға, сол көппен бірге жүргеннен кейін 20 адам бірге жүрсең, сен 20 құрбандық арнағандай боласың мінекей. Осындай бір түсінбеушілік жағдайлар бар, жұрт мына дүниемен есептеп жатыр. Ал олай болса, тағы айтатындар, мен енді осындай жерге бара алмаймын, осындай жан садақа бере алмаймын, өйткені менде түк жоқ дейді да. Мен осындайға кейбіреулеріне айтамын, егер сенде түк жоқ болатын болса, шынымен сондай халде болатын болсаң, онда сен анау басыңа, әйел адам болса, басыңа тартын шүберек бар ғой. Баға етегің жабатын көйлегің бар ғой, бар, оған мұқтаж емессің. Аяғыңа мәсі киіп, басыңа тақып алып ұста, ораза ұста, сөйтіп, сөйтіп барып, осындай сол екі жылдықтен тұрып, сосын Алладан сұра, сонан мен өзің намазыңды оқы. Саған неге сен үшін жұрт саған сұрап беру керек? Сөйтіп сұра, сонан кейін Алла тағала оны қалай береді саған? Зиратта тауға ақша тауып беремін ба? Алла тағала сені берекеттендіреді, Алла сені дүниеге береді. Бірақ бұның бәрі өтірік, осындай көп нәрселер жоқ дегендерге мына ар ұятты, мына қарапайым қазақтың дәстүрін сақтаудан оны шашып кетеді. Оларға әрине қазіргі кезінде мына ата жолындағы ақсұңқарларында сол қателігі, олар не істейді? Жұрттың ақшасын жинап алып, соны зираттатады, онан кейін міндетті түрде соның берген ақшасына қарай Құдай оларға есептеседі оларменен. Міне, Құдай өзінің есебін береді, жағдайы жақсарса, дүние дұрысталса, бірақ ар-ұяттың бәрін жинап қойды, кейін оның бәрін жоғалтып алады да, сонан кейін қайттан осындай жағдай тағы басталады. Міне, осындай менен қазір ата жолының 90% қазірді, сонан кейін осындай бір әңгімелер шығып жатыр. Сонан кейін осындай бір жағдайлар туындап жатыр. Менде жоқ. Жоқ деген, яғни қолында 1000 доллардың бір несін телефон ұстап жүреді де айтады, менде ештеме жоқ дейді. Бұның бәрі неден пайда болады? Осының бәрі мына іштегі тұрған қарсылықтардан болады. Ондай болса, жоқ болатын болса, шықпа үйден. Алланың талан бұрын парыздарын орында әуел алдыменен. Әуел солар дүзе, сен бәрібір сол сондай жұртқа беріп, құры зираттаған менен де ананы үземесең, бәрі ол құрып берекетін шашып алады. Осы сұрақтарды енді бұл әсіресе мұның кәдімгі аққусың қарларымыз кеңірек халыққа тарату керек мұның бәрі. Сен бәрібір өзіңді өзің түземей, өзіңді өзің кінәні өзіңнен іздемей, сен анау барып анау менің ақшамды неге алды дегенің өзің бәрі сен ақымақтық болады. Екінші жағынан мынандай жағдай жұрттың осындай ақшасын сөйтіп алатындар керек болып, сондай садақасына өйткені біз қаншама жылдан бері кейде тіптен айына қаншама қой сойдық, тіптен осыған жұртқа сөйтіп шығынданып жүріп, бірақ оған өкіндейміз, әлде де шығынданып соның артын Алла тағала берекетін берді. Ол біздің тағдырымыздағы жүктерді түсіреді. Яғни біз осы уақытқа дейін өзіміз басымыздан өтті, ешқандай да ақша жинаған жоқпыз, я бір сонымен бірде неғаның бәрін біз зираттауға жұмсадық, сондай сұрайтындағы бердік жұрттың статусын, тіптен көлікке қанша десе сонша төлеп сол үшін зиратты алып, бізді айыптағандар да болды, сендер тапқан ақшаларыңды әйтеп жолға шашасыңдар деп өтінді. Онан міне 5-6 жыл 10-ақ жылдан кейін біз жемісін өз басым соның жемісін жедім, мінекей жеп жатырмын, Құдайға шүкір. Оны Алла тағала маған
мыңдаған есе қайта қайтарып беріп жатыр оның бәрін жалақы. Ол қай жағынан өтеге, сен мына ұрпағыңды текті бала, немереңді текті бала осындай өмір ұрпақта сен ешқандай ақшаны сатып алмайсың қажының. Бұның бәріне текті түзеу. Осындай бір келеңсіз әңгімелер болып жатыр да, бұл да түсіндіре алмайсың, өйткені көбісі дұрыс дәрет болмағаннан кейін бой өсі толық болмағанда сен не айтсаң да жүрегіңде қарсы болып тұрады, бәрін дүниемен өлшеледі, дүниемен есептеледі. Бұл өзіміздің қазір соңымыздан жетілеп жатқан жақындарымыздың өзінің арасында осындай туындап жатыр. Әрине бұл Алланың қалауына, Құдайға жақындау, ол енді әркімнің қолынан келе беретін іс емес. Бірақ мүмкіндігінше біз сол әйтеуір Алла тағаланың хикметіне ілініп, бір жақсылыққа әйтеуір осы болмағанда осы жалған өмірдің тіршілігін дұрыссыз деген біздің мақсатымыз. Бірақ сіздерді біз ешқашан да оны Құдайға жақындатамыз. Мен саған пір болып, сен Құдайға, сен жәннатқа кіремін деп оны айта алмаймыз, оны айтылмайды да. Біз өзімізге пір керек. Мінекей ол піріміз бар, Құдайға шүкір. Ол тылсымда, ол бір деп атайлады, ол біз деп атайлады. Соның бәрі Алла тағаланың жалғыз әсері, бір денесі болса, ол өмірден өткен әулиелер болып табылады. Енді бір тағы қазір қазақ халқында осында бір келеңсіз жағдай кеше тағы мен енді байқаған жоқпын, бірақ жұрт көшеге шығып оны талап етіп елбілікті біз аш қалдық, біз осындай не біз ауыстыруымыз керек. Мына Назарбаев билігі бәрін құртты, дүниенің бәрін тонады, қазынаның бәрін сатты деген осындаймен көшеге соны кемпірлер сүйреп жатыр, сөйтіп алып кетіп жатыр автобусқа деген. Автобуспен осындай бір әңгімелер естіп, бұның бәрі неден пайда, соны менен сұрапты, осы дұрыс па деп. Әрине сол бір жағынан сол үлкен кісілердің, сондай кемпірлердің көшеге шығып дүниені даулап жүргені, бұның бәрі тұрған осы қазақтың қасіреті. Мінекей ол үлкен адам үлкен жасқа жеткеннен кейін ол дүниеден безеді. Сол үйінде бір тыныштық болып, бір өзінің наны болса, соған шүкірсін, қалған Құдайдан сұрайды да. Ол көшеге дүние сұрап жүргеннің өзі ақымақтық. Ол кезінде мына желтоқсанның кезінде де осы ел билікті осы ауыстырғандығы қарсылық жасап, соны біз рухани бір жоғарыда қазақ бір несі көрсетті дейді. Ол қазақтың ең шындығы, қаншама жастар осыған зардап шекті. Осылардың бәрі көбіне өткендер қазір осы Алла тағаланың алдында жауап берді. Олардың бәрі дінсіздік болып, қазақ халқының шыдамын, төзімін таптау уақыт деп баға береді тылсымнан. Бұның бәрі жалған нәрсе. Көшеге шығып жұрт төбелеспенен, елдің бірлігін дүниені талап етіп, билікті өзгертіп, біз жақсы боламыз деген ешқашан да ол орындалмайтын арман. Ол әшейін босқа жалған. Соны біліңіздер ағайындар. Екіншіден, мейлі мен жақсы шаруамды, шаруам жоқ, азаматша мүмкін, бірақ мына әбіләзіп келіп бізді жақсы қылады деген ол да келсін, бәрі билесін, ортақтасын, онда біздің шаруамыз жоқ. Бірақ құдайсыз қурай сындырамын дегеннің бәрі ақырында өздерің бастарыңа сынақты сатып аласыңдар ағайындар. Мейлі қандай партия құр, не саясат жаса, бұның бәрі ең бірінші қазір ел білікті мен айтып жүрген дұрыс емес нәрсесі, оның дүниесінде несінде шаруам жоқ. Ол қазақтың ар ұят деген жете мен сана екі күн тартып алып, оның орнына жалған жобалар жасап, рухани жолдаулар жасап, біреудің арын іріткі салып, қара нәсілге айналдыруға неге жоба жасап, қазір оған біздің мынау жазушыларымыз, ақындарымыз, ел билеушілеріміз, осы біз орған білімді қауымыз соны көмектесіп қол шапалақтап, соны әрқай жалғастырып, күнәнің бәрі ол ел билікте емес, күнәнің бәрі ол неміз, күнә осы халықтың өзінде тұр. Бұл қателіктің бәрі халықтың өзінде тұр. Сол қазіргі көшеге шығып, бізге жауап жоқ, орамалымыз неге қайтқан, біздің қызымыз неге арсыз болып кетті, бізге ар ұят тұрған заң керек дейтін болса, оған бәріміз де қосылар еді да. Міне мұнда әуелі сол өз отбасында қызың жалаңаш жүр, қалай болса шашын жайып, бүкіл сасық есікті өзіңді денеңе болсын бәрін егіп алсыңдар, арам тамақты жеп алсыңдар, сөйтіп отырып енді бізге тағы дүние болса, біз бақытты боламыз деген оның бәрі ақымақтық. Мінекей қайғы да, қасірет те бәрі әркімнің өзінің отбасында тұр. Әрқайсымыз әлі өзімізді түзеуіміз керек, отбасымызды түзеуіміз керек, бір өзіңнен бастау керек та. Бұл да бір қазір қоғамда болып жатқан үлкен бір келеңсіз нәрсе. Біздің арамыздың бәрін әбіліс осылай бір бірімізді айдап салып, мінекей қазақты бір біріне жау қылып жатыр. Бір балдарымыз, өзіміздің ағайын туғандарымызды анау террорист, анау вахабист, мынау салафит болып кетті деп мінекей түрмеге қамап жатыр. Оның бәрі өз айналып келгенде, осыны сендерді мен білім мен түземіз деп жас балдарды теолог қылып,
жас балдарды өзі ғұлама ғалым қылып, тұңғыстың осынан түзетеміз деп отырып, оның бәрін өзінің осы ақымақтығымызда бәрі айналып келді. Онымен ештеме түзелмейді, иманмен түзеледі. Бұл алып отқан білімдеріміздің бәрі тек қана сеніммен байланысты нәрсе. Ол иман дегенді бұл үлкен игілікпенен, Алланың түсірген хақиқатыменен, ақиқатқа жету арқылы ғана болады. Иман бар жерде ешқандай адам мынандай жаман әрекетке, мынандай арсыздыққа бармайды. Бұны да ескеру керек. Сондықтан қазіргі халықтың шығатын бірақ жолы бар. Ол мінекей ол ғылымды болуда. Ғылым мектебінің жол ашу. Біздің ар-ұятымыз қайтадан орнына келтіру. Оны келтіру үшін де ол бірден түйіле қоймайды. Қазір болса отырған өзінің қауым, өзінің ағайын туғандарымыз қарсы шығады ондай заңға. Яғни орамал тартсын деген заң шықсыңыз, бірінші өзіміз қарсы шығамыз, ел бірлігіміз. Бұның бәрін неден бастадым деген, мына Құдайдың хабарын жеткізу керек әр адамға. Әрбір ел билеушіге, әрбір осындай ақын жазушылар осындай Құдайдың хабарын жеткізетін сол дәрежеге жетіп ол кәдімгі ата жолында біз, оның да біз қазір сол Құран дінін жалғануды меңгеруге аз ғана топтар ықылас білдіріп жатыр. Оған біздің қарсылық жасап жатқанда сол ата жолындағы бұрынғы аққу сұңқарлар осы өздері мінекей осы бізді қалайда бұл енді өйткені өздері оған меңгере алмайтын көздері жетеді, іштері сезеді. Сондықтан тұтанып біздің алдымызда тосылып құрып жатыр. Бұған енді қазір мына ақын жазушы деген бұлардың бәрі жоғары дәрежелі мына жетелі қауым болу керек еді. Бірақ солардың өзі қазіргі біздің ата жолында жазып жатқан білім түсінбейді. Білім бар мінекей. Философияға оның үні бар, оның амалдары бар, Құдайды қалай тану оның бәрі бар. Маңдай көзін әлем іздеп жүрген, маңдай көзін асудың тәсілі біздердің қазақта бар, тәжірибені өткізіп жатырмыз. Осындай қазақ халқынан ғылым берілген, болашаққа өмірге текті ұрпақ әкелдіретін осы тәжірибелердің бәрі өтіп жатыр. Бірақ айналып кеткенде біз айналып келіп оның бәрін ұмытып, біз тек қалай да болса ел билікті ауыстырсақ, біз дүниені осы көбейтсек, адамдардың арасында осы жерден шыққан қазбабайлықты бөліп берсек, біз керемет боламыз деп жатыр. Ал енді Құдай ертең оның сынағын салып, жазыңды қыс қылып, мұнайыңды жауып тастап, жерін сілкіндіріп қырып тастауға деген ешкім ойына келмейді да. Біз қанша азапты өзіміз сұрап алып жатырмыз. Құдайдың егер де болып жатқан ескертулеріне, белгілеріне қарсы шыға беретін болсақ, біз бұдан ешқашан да енді ешқандай да бір дүниелік амалмен шыға алмаймыз. Бірақ амалдар қазақ халқына ол қалай да ата дәстүріне қайтып келу, ата заңды қайттан қабылдау керек мінекей. Мына дұрысы көшеге шығыңдар, ата заңды сұраңдар. Бірақ ол ата заң сұрайтындың пәтуелі араларыңда аз өте. Сонысынатын ал енді осы дәретін былай ар-ұятын іздеп жүргендердің бәрі шетінен масқапшы болып кеткен да. Бізді осы бес уақыт намазбен Құдайға жақындады деп мінекей. Бұның өзі де жалғандық мінекей. Біз масхаб деген ол дұрыс емес, масхаб деген мектеп болмау керек мінекей. Оның өзі дін шариғатты бөлшектеу, дін шариғат мектебі аталу керек мінекей. Біздің барлық осы мүфтиятымыз бүгін дін шариғат мектебі болу керек. Дін шариғат болған мешітінде соның ішіне кіріп кетеді да, қай масхабында болса сол кезде ғана бірлік болады. Ал енді дін шариғат мектебі ол Құдай ісін басқара алмайды. Құдай ісін деген Құдай ісін әр адам өзі жеке жеке жол жауы арқылы Құдайдан хабар арқылы Құдайға біз топ болу емес, біз жеке жеке өзіміз жолдауымыз керек. Бұл да мінекей қазақ дәстүріне тән, бұл үлгі қазақтың дәстүріне тән бұл тура жолымыз. Бірақ осыны түсінетін енді бізде қазір үлкендер де мына дінші қауымдар да ғалымдар да өте аз. Барша малдасын түсініп, бірақ ішіндегі өзін жина алмай қалып, былай мына қоғамға қарсы шыға алмай бармағын шайнап жүргендер ол болуы мүмкін енді ондай. Сонымен бірге қазір мынау ең басты қоғамды алтырап қазір біздің дінші ғалымдарымыздың мына жалпы қауымнан қарсы отына көріпкелдік туралы, көріпкелдік деген қалай болу керек деген мінекей. Әрине оны көріпкелдік егер де өз дәрежесін білмесе, онан көріпкелдіктен қасірет туады, көріпкелдіктен үлкен даулар туады, көріпкелдіктен бүліншілік тұрады. Осының бәрін кезінде бұл тарихтың тәжірибеден өткен, сонан кейін барып оған тыйым салған, өйткені тыйым салған кімдер болды? Тыйым салғандар өзі сол әулиелікті, тазалықты, тақуалықты жетілген адамның
сон қалыптастыруды жоғалтып алғаннан кейін, өздері соны меңгере алмағаннан кейін, сол қазір мысалы масхабшылар бүгіннен әрине олар меңгере алмайды, ол көріп келді. Олар соны меңгергеннің өзінде ол ілісін қақпандан сүреді, әрине содан кейін тыйым салады. Ал оны меңгеру үшін міндетті түрде ол ілісті жеңу керек мінекей. Ол жеңудің жолында оның да өзінің қазір бізде тәжірибелер бар, оның алдында шығатын санаулы адамдар болу керек. Сондықтан әрбір ақпарат құдайлықтан болсын, мейлі қандай жағдайдан болсын, адамның өзінің рухани тазалығына қарай ғана ол беріледі. Егер кез келген көріпкел болсын, қандай де болсын, сен оны биік рухани тұрсаң, сен жүрегің оны қабылдамайды. Жүрек тек өзіне, өзінің тазалығына сай нәрсені қабылдайды. Сондықтан да мына көріпкелдіктің де өзінің дәрежесі болады. Ал енді өзінде ешқандай тақуалы да жоқ, ол ар-ұяты ол дүниеден басқаны ойламайтын адамға сен құдайдан хабар алып беремін дегенді ақымақтық та, құдай саған осындай мынаны меңгер ақыретті түсін деген ол ақымақ. Оған қандай, оған сондай ана дүниені ісін білетін көріпкелдер керек та, ондай мына жыннан хабар алатын, пәлен күн ішін арбаң сынып қалады, көлігің не қылып қалады, былай не қыласың деген сияқты, ол керек, ол сол міндетті түрде оның да өзінің әркімнің өзінің тауы болатын екен. Сондықтан олар да бірден құдалай беруге де болмайды. Мына орыс халқы соның пайда көріп жатыр ма, мына экстрасенс дейді, қарап отырсаң солардың бәрі жындылар алыптығында, олар ешқандай мына тақуалық, мына жоғары деңгейі жоқ, санаулыған онында да мына ислам тұрғысында онда тақуалық жоқ, бірақ солар әйтеуір жоғалғанын тауып беріп, біреудің несін әйтеуір жылағанын жұбатып жасай берсін, онда оған деген тыйым салу керек, жасай берсін. Оған дегенді, егер де соның арасында жақсылықты көбейтсе, ана жаманшылық өзінен өзі жойылып кетеді. Сондықтан біздің қазіргі арамыздағы біріміз анау жаман, мынау жаман өзі төменде отырып алады да, жоғарыдағы сын айтатындар осыны көбейіп кетті. Онда қазір біздің қазақтың осы әдет болды. Сондықтан біз әуелі соны түсіну үшін әркім өзінің ішіндегі бармен ғана қоғамды, әлемді түсінеді. Сен өзің ішіңді тазартқан сайын, сен Құдайға жақындаған сайын, сені Алла Тағала ешқандай көріпкелге де жем қылмайды. Сен қандай бір мына жоқшылыққа да сені түсіріп байлап қоймайды. Әркімнің өзінің шамасына қарай Алла Тағала соның өлшеп, соның несібесін, соның себебін өзі жолықтырып әкеліп отырады. Міне осы жағын білген жөн. Жаңағыдай мен түгім жоқ деп жүргендер бар, іштен маған керек дейді. Мен шамама қарай маған санды қатын құран оқып берсе, мен шамамға қарай дейді, осы маған соны зираттаса неге сөйтпейді деген сұрақты мен естідім да, осыған жауапты мен бұл да тәжірибемізден өтті. Бұндай жағдайлар көп, осы алдымыздан өтті, бәрі келеді. Кім ордаға келген кезде әп әдемі болып келеді, есіктің алдына шығады да орамалын шешіп алады, сосын мен оған не керек, онан артық өз екі жүзі болатын болса, өзінің соның құлдығы неге дейін аяғын орнына төзім жоқ болатын болса, әрине оған сондай жаңағы өзінің сүңгісін жинаған сондай арамдарын сөйтіп жаңағы ақша, мынандай пәлен ақша қойып, пәлен сен емдейім деп сөйтіп алып отыратындар керек. Олар берген адам ешқашанда құтылмайды. Соны пайғамбарымыз айтқан, жаным қолында болған Алла Тағаламен ант берейін, садақа беруші адам ешқашанда кедей болмайды деген, садақадан кедей болмайды деген. Бірақ оны деген қазір біздің жүрегіміз сіңіру қиын. Сондықтан жаңағыдай сен Алла жолында атаған нәрсе, ол кімге бір мейлі, ол ақ болсын, сұңқар болсын, ол басқа болсын, ол шырақшы болсын, ол анау шопыр болсын, жолатын Алла жолына келген садақам, Алла Тағала бәрі оның есебін береді міндетті түрде. Бірақ оның соны есебін алып көру үшін міндетті түрде, соны не берген, не болған көру үшін мұнда міндетті түрде тақуалық керек, тазалық керек. Тазалық болмай сен маған не берді Алла деген, ол да ақымақтық болады. Ол мүмкін сен балаңа жинап қойған шығарсыз деп жатқанда, мүмкін қанша біраз күнәларын кешірген шығар, мүмкін алдында тұрған жамандық апаттарыңды тосқан шығар. Біз тағдырдағы нәрсені біз оны көріп біле алмаймыз. Ал тағдырыңды көру үшін онда өзің соған лайық болуың керек. Осындай сауалдар көп туындап жатқан. Енді қазір мынау біздердің жасаған қатын құран деген өзі көп жағдайда мынау біреулер ауырады, біреу осындай бір қиындыққа түседі. Өзінің арамызда қарасаң, шынында дәретін сақтап бәрін ұстап жүр, бірақ соны қиындық
мынаны шығу мүмкін емес, бұндай жағдай не керек? Тағдырдан хабар алу керек. Ал тағдырдан хабар ол аян керек. Мына аян деген өзі біздің бар нәрсемізді шешеді де, қарап отырсаң. Бір аянның өзі біздің бүкіл көп нәрсенің соң қиындығын шешеді. Сол арқылы, сол аян арқылы сен емделіп отырсаң, сен бауырыңнан жазыласың. Сен аян арқылы бір құтқарылып отырсаң, осыдан осындай оған сол Аллатан соны үкім түскен мінекей. Сондықтан бұл сенің жаңағы берген құрбандық жемәбірің сен аянның бағасында саққанда бұл біз Құдайға мәңгілік қарыз болып тұрамыз да мінекей. Сол берілген аянның кезексіз, яғни аян алуы тағдырға кезексіз сол өз жүгіңді түсіру, ол Алланың берген нығметі, бірақ ол бәріне бірдей емес. Бұл өзіміздің арамыздағы топтарға, өз ниеттендерге осындай жақсылыққа жетіп жатқандар бар. Біреулер бар рас, адал жолын жазбасын оқып, дәретін сақтап жүріп, сөйтіп құрбандық беріп, ол Құран оқытпай кейін айтады, шынында мен енді адал жолын түсіндіріп жатырмын. Яғни 21 мың деген сол үш түрлі аруанға 7-7-тен берілетін бол деп алып шығады. Екіншіден Құранның 7 үні бар, сол 7-іне жалғанудың өзі жолы. Ол енді ерікті түрде ешкімге зорлық жасалмайды. Сол сияқты енді мен зираттауым керек еді, оған мен неге пәлен сұрайды, түген сұрайды деп жүргендерге айтарымыз, сен оған кім сені мұқтаж қылады? Бармай ақ қой оған. Сенің үйіне сүйреп алып саған берсең де бересің деп жатқан жоқ қой, барма онда, керек жоқ. Сен әуелі бару үшін түсініп алсаң, не үшін барасың? Ол барған кезде қандай нәрсе алуың керек? Соның бәрін әуелі оқы мінекей, қазір білімі бар мінекей, айтылып жатыр енді, соның орында әуелі дәретін сақтауды үйрен, Алла жолында өз нәпсіңмен күрес, сосын бар. Құр жұртқа сен ақша беріп барғанменен, бұл сен тек қана ана жамандығыңды сол ана алушыға, садақа алушыға ғана беріледі, қалған нәрсені алмайсың бойыңа. Құр барғанмен бос қайтасың, тек қана ана садақаңа сол берген ана көбірек, сенің көбірек алса, машина қымбаттатса ондай адамдарға, ол керек сондай болу керек та, соған қарай берген шығыныңа қарай сен Алла тағала оны сыйлық бере ма, әлде бір нәрсеңді қайтарады. Алла ешкімге оны қарыз қылмайды. Ал егерде оны Алла тағала қалап қылмаса, сен ешқашан да соған баруға да жол салмайды да, барғызбайды. Алла саған бермейтін болса бармайды. Ал саған сондай адамдар жолықтырып соған барғызып жатыр ма, яғни Алланың онда беретіні бар деген. Оның осылай түсіну керек та. Егер де шынымен ниеттеніп соған әйтеуір таптың ғой біреудің қарыз алып барын, яғни Алланың беретіні бар. Ал енді Алланың беретінін әрқай бергің білгің келе ма, онда Аллаға жақында екі жүзді болма, тазалықты сақта, адамдықты сақта, есіңнен арыл. Сосын сол кезде Алла тағала саған көрсетеді, жол көрсетеді, әрі қарай берекетін береді әрі қарай. Міне бұның бәрі әр адамның өзінде қолында тұр. Мұның бәрін саудаға салуға болмайды. Сендер садақаларыңды міндет қылмаңдар деген берген Алла жолында. Ол садақаларың тастың үстінде құм сияқты жаңбыр жауған шайып кетеді деген. Осындай өзінің шайып алып жатқандары да көп. Енді қазір бізде осы ата жолының қазіргі мынау даму заңдылығы бар. Даму заңдылығы осы мынау Алматыдан басталды. Бұл енді мына үшінші кезең меңгеріп еді. Сол үшінші кезең меңгерген сол біздің шәкірттеріміз болды, менің жұбайым болды. Соған келіп бірақ ол сол екінші кезеңге өтуде өзінің сынағы болды. Сол сынақтан олар сүрініп тоқтап қалды. Бірақ ол тоқтап қалмай сол деңгейді сол әрі қарай Алла тағала бізге жалғастырып жатыр. Енді екінші деңгейге өту осының бәрі ата жолының жалғасында тұр, үнінде тұр, айтылып жатыр. Екінші деңгейге өтудің дайындығы мен де ұзақ уақыт күтіп едім, енді қазір басталды. Ол өлеңменен жан ғылымынан хабар келіп жатыр мінекей. Осы өлеңге үн келіп жатыр, ой келіп жатыр, соны өлең қылып қазір мына зікір деп жазып жатырмын. Бұл яғни ата жолының екінші кезең, яғни батаның бір екінші дәрежесі ол пайда болады. Ол қазір үшінші дәрежеден бата мынау үш түрлі сөзбенен түктібайдай атаң болып бата беріп тұрғанда деген сияқты осындай бір ырғақпенен келіп жатыр. Бірақ оны ырғақты өзгертіп батаны жалғандыққа айналдырып жатқандар көп арамызда. Осының бәрін бұрын ақылдың кезіндегі ашылған ақылдар оның бәрі жақсы пайдаланып жатыр, елді алдап жатыр сөйтіп. Ал оны үнмен жалғанып жатқандар азымыз ғана. Ол үшін әуелі Құраннан дерек алуды үйрену керек. Сонымен бірге қазіргі мына сұрайды да, осы әділдік бар ма дейді да. Құдай әділдігін мына ашып қойған. Мінекей Құдай әділдігін әлемдегі ең бір ешкімге бермеген нәрсесін қазақ халқына беріп қойған. Ол әділдік қайда? Осы қарындық міне Құран ашылды. Соны меңгеріп қазір бірінші ақбұсын қарларымыз кез келген адамға аруақтың аманатын жеткізіп жатты. Бірақ ол аманаттың өзінде біз айтамыз, әуелі сен садақаңды салып өткен, оны да кейін кезде оншығып кетті, мен
өзі алыстан отырып алады да оның кім екенін білмейміз. Мен көріп берші, пәлен көріп берші, балам береді, анам береді, сұрап алады да әумин, иә, жоқ, жоғалып кетеді да. Оны артынан сынақ онан сайын көбейтіп алады да. Сондықтан біз көбі, сен алдымен әуелі анау алыста отырсың ба, сен сол құранға келгенде садағаңа салып тілегіңе ниеттен сол кезде ол түскен сөздердің ішінде саған ем шипасы, ішінде саған жалғанатын мүмкін түс бола ма, ол құдайдың өзі бі, әйтеуір саған ол шипасы дарыс екен дейміз да. Бұның бәрі біздің мынау жаратылған негізгі, оны өйтіп біз мәжбүрлемеуіміз керек еді, бірақ мәжбүрлемейтін халық оны әлі түсінетін жағдай келген жоқ. Әркім өзі ерікті болу керек та. Өзің үшін сен жалынып бата сұрап садақа беріп сен сол құранға сондай дәрежеге жетуіміз керек, өйткені ол саған керек. Ол сенің садақаң ертең мынау онда келген пайғамбарымыз айтып кеткен қияметтің сондай мезгілі болады, садақа алушы болмайды деген. Ең сол заманнан қорқайды. Қайта біздің жүгімізді өзі сұрап алып жүргендер бар. Сен зиратқа апарамын, пәлеңді ақша өзің деп жатқан бердің дейді, өйткені сен оны алмайсың. Сол сен өзің, өйткені оның солай алла тағала оның қолын босатып қойған, сондай мүмкіндік беріп қойған, оның ата басының айналған жинаған несі бар, соны саған аударып жатыр, сенің жүгіңді соған беріп жатыр. Одан сен садақа бергеннен сондайлардан ешқандай ұтылмайсың. Яғни ол сондай лайық. Ал енді тіптен мүмкіндік жағдайың жоқ дейтін болсаң, сен ешкім жалаңбұт жаламас болады, кел зиратқа барып сосын қайтадан шешініп ол босқа жұртты алдағанша, өзіңді өзің алдағанша, онында сен әуелі үйіңнен баста мінекей. Бір екі рет зираттаған ба, әуелі сен өзің тазалығын баста, арам тамақ жеме, дәретпен жүр, отбасыңды осындай түзе. Сол кезде құдай сосын өзі шақырады сені, қайда баруды, қайда келуді, әрі қарай не істеуді өз аянмен көрсете бастайды. Ал аман болайық ағайындар, бұл мынау кеше бір жағдайдан сұрауларға қойса берілген сауалдар, әрі қарай енді біздің ана сұхбатымызды тағдырдан қалай хабар болады, әлде мына көріпкелдікті қалай меңгеру керек, оның дәрежесі бата деген туралы жындық адамның ішкі дүниесін анықтау туралы әрі қарай біз